Siz bilesiz be, әлемде ең ұзақ өмір сүретін қай жануар екенін? Адамнан ұзақ өмір сүретін жануарлар өте көп. Жануарлардың ішінде ұзақ жасайтындары теңіз таспақалары мен қолтырауындар. Олар 200 жыл өмір сүреді. Таспақалардың ұзақ өмір сүруі олардың баяу қозғалысына байланысты деген түсінік бар. Ұзақ жасауының құпиясы ішкі ағзаларына байланысты екен. Таспақалардың ішкі ағзалары қартайған шағында да жастық шақ кезіндегідей жұмыс жасайды екен. Ендеше таспақалар жайлы қызықты деректермен таныс болыңыздар. Таспақалардың көру, есту, иіс сезу қабілеті өте жақсы. Адамдармен араласқан кезде түрін есте сақтап алады. Таспақаға жылы сөйлесеңіз, мойнын созып, мұқият тыңдайды. Дауысыңызды көтеріп сөйлеген кезде қабыршағына тығылып қалады. Терлі таспақа тамаша жүзеді. Олар 1200 метр тереңдікке сүңге алады. Батпақ таспақасы тамақсыз 5 жыл өмір сүре алады. Таспақаларды шөп жеп қабыршақтарына тығылып жүрумен шектеледі деп ойласаңыз, сіз қателестіңіз. Таспақа тек қана қабыршағымен ғана ерекшеленбейді. Жыртқыш аңдарға ұқсас тырнақтары мен азулы тістері бар. Ендеше көзге зиянсыз болып көрінген таспақалардың шабуылы туралы айтамыз. Қызықтың бәрі алда. Ең қауіпті болып саналатын аллигатор таспақасы. Оның қабыршағы басқа өз тұқымдастарына қарағанда тегіс емес. Жақ сүйектері азығын жұлып жеу үшін жаралған. Аузына қолыңызды кіргізсеңіз, сүйегіңізді сындырып жібереді. Ол өз ортасына жақсы бейімделген жануарларға жатады. Яғни қорғанысы мықты десек те болады. Ал каймандық таспақаларға келетін болсақ, бұлардың да жақ сүйектері мықты жаратылған. Ол тез жүзетін, тез ұшатын құстардың өзін оңай ұстайды. Мына сәтті қарасаңыз, құсты ұстап алып су түбіне әкетіп жемекші. Өкінішке қарай қашып үлгеруге шамасы жетпей. Себебі бір тістегенде қаша алмайтындай қылып ұстап алады. Мысалы, мына көріністе жыланды да өз әдісімен өлтіргенін аңғарамыз. Кез келген таспаға оңай берілмейді. Мысалы, мына таспаға қос мекенді қолтырауынмен бетпе-бет келіп тұр. Бір қызығы, аузы үлкен қолтырауын оны қытырлатып жеп қоятынына қарамастан, дәл сол қолтырауынға қорықпай шабуылдауда. Мына үй таспақасы да өзін жыртқыш санайтын сияқты. Тып-тыныш жатқан итті аямай тістеді. Не болса да таспақадан жәбір көрген ит енді оған жақындай алмайтын сияқты. Теңіз түбінде жай ғана кезіп жүретін мейірімді көрінетін таспақалардың аузын ашсаңыз үрейленіп қаласыз. Қараңыз, осы ауызға кірген балық артқа қайта алмайтыны сөзсіз. Шыжыған ыстықта шөлдеп қалған арыстанға да су ішкізбеді ау. Судың жағасында тұрып оны қуып жатқандай таспақадан алдын ала рұқсат сұрап ішу керек сияқты. Ірі дене еш нәрсе шешпейді деген осы шығар. Кейбір таспақалар қолтырауынға еліктейтін сияқты. Жағаға келіп күнге қыздырыңыз келген кірпіде не шатағы бар десеңізші. Судың астынан лап беріп тістеп алып суға тұншықтырып тастайды. Камераға түсірген адам өз көзіне сенбей барып қараса, кірпіні жеп жатқан сәтін көреді. Өкінішке қарай кірпінің инелері көмектеспеді. Әттең. Ал мына таспақа судағы көрегіне тойымсыздық танытты ма? Тәбет ашылып ет жегісі келген тәрізді. Ақырын жағаға шығып, көгершінді тістеп алып кеткенін көріп тұрмыз. Жыландар үшін таспақалар оңай жемтік болып көрінетін сияқты. Таспақаның қорғанысының ішіне кіріп, басын жолып жеп қоям деп ойлайды. Алайда таспақалар күтпеген қонақты өзіндік әдіспен қарсы алады. Таспақа өткір тістерімен оны аямай тістеп тастайды. Жанталасқан жыланның бағы жанып, әрі бері жұлқынғанның арқасында аман қалып қаша жөнеледі. Мына бейнедегі өз бетімен жүрген таспақаның тыныштығын таяқпен түрткілеп бұзады. Ал бұл адам баяу жүрісті таспақаның таяқты тістеп алады деп ойлаған сияқты. Мазалағанды ұнатпаған таспақа камераға бірден секірді. Иә, біз момын деп ойлаған таспақалардың қауіпті екенін көріп таң қалған шығарсыздар. Расында таспақалар жайында біз біле бермейтін қызықты деректер бар екеніне тағы бір көз жеткізген боларсыз.